Қытайлық Тянгун-1 ғарыш станциясы өз орбитасынан құлдилап, жерге құламақ. Бұл оқиға санаулы сағаттар қалса да, оның қай жерде және қашан болатын әлі белгісіз. Әдепкіде станцияның оңтүстік тынық мұхитқа құлдилату жоспарланған, сондықтан барлық сынықтар суға құлауы тиіс болатын. Бірақ Қытай 2016 жылы станциямен байланысты жоғалтып алды. Демек, оны басқару мүмкіндігінен айырылды. Енді ол еш басқарусыз төмендеуде, оны тек жердің тарту күші мен атмосферасы билейді. Жер айналасындағы ауа төмен орбитадағы кез келген серікке кедергі жасайды. Атмосфераның ең жоғарғы бөлігі сирек болғанымен, онда ғарыш аппараттарын баялатуға жеткілікті мөлшерде ауа молекулалары бар. Барлық аппараттар ауа райын бақылайтын серіктерден бастап халықаралық ғарыш станциясына дейін атмосфераға еніп кетпес үшін биіктіктен үнемі көтеріп отырулары тиіс. Тянгунның қозғалтқыштарын қосуға бұйрық беру мүмкін болмағандықтан ауа оны жерге құлағанша біртіндеп тежей береді. Ал егер ол айналып немесе аударылып төңкеріліп ұшса, оның қай жерге түсетіні болжау тіпті қиынға соғады. Нақты белгілісі, ол 42,18 градусты оңтүстік және оңтүстік ендіктер арасындағы жолаққа құлайды. Ал құлайтын уақыты бірнеше сағат қалғанда ғана белгілі болады. Бір жақсысы, станция біршама шағын болғандықтан үлкен қауіп төндірмейді. Оның үлкендігі автобустай. Сол себепті мамандар оның қалдықтарының көп бөлігі немесе түгелдей жерге жетпей өртеніп кетеді деп шамалайды. Тянгун-1 2011 жылы ұшырылған Қытайдың алғашқы ғарыш станциясы. Оған үш ғарыш кемесі түйісіп, 6 ғарышкер болып қайтқан. Соңғы деректер бойынша аппарат 1 сәуірде Астана уақытымен 19:15 плюс-минус 9 сағатта Атлант мұхитына Рио-де-Жанейродан 1000 км шығысқа құлайды деп күтілуде.